Сәлеметсіздер ме? Бақ-кз жаңалықтары, мен Әсел Әбілбек. Осы аптада халқымыздың саны 20 миллионға жетті. Бұл туралы мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев өзінің Twitter парақшасында жазды. Халқымыздың саны 20 миллионға жетті. Баршаңызды Ақжолтай жаңалықпен құттықтаймын. Бақытты отбасы бақуатты елдің негізі. Мемлекет отбасы құндылықтарын нығайтуға, ана мен баланы қорғауға баса мән береді делінген. Осылайша 14 қараша сағат таңғы 8:10-да туған 5 бала еліміздің 20 миллионшы тұрғын атанды. Жаңа туған нәрестелер Ұлытау, Жетісу, Атырау, Ақмола және Түркістан облыстарында дүниеге келді. Ал отбасы банк еліміздің 20 миллионшы тұрғын атанған балаларға 2 миллион теңге беретін болды. Баспана алуға жаңа бағдарлама. Отбасы банк 9-20-25 бағдарламасын дайындап жатыр. Соңғы уақытта жас отбасылар отбасы банкіне жиі хабарласып, бір баламыз бар, өмірлік жолымызды енді бастап жатырмыз. Бірақ бізде баспана жоқ, біз мемлекеттік қызметкерде, бюджеттен қаржыландыратын ұйымдардың қызметкерде емеспіз. Біз осы санат бойынша баспана кезегіне тұра алмаймыз деп мәселесін айтатын тұрғындар көбейген. Енді жаңа бағдарлама арқылы пәтер алуға мүмкіндік туады. Отбасы банкінің басшысы Ләззат Ибрагимова, бағдарлама ставкасы сәл жоғары болады, өйткені бағдарламаға қаржы нарықтан тартылады. Бағдарламаның бүкіл талабы мен барлық механизмі 2024 жылы нақты белгілі болатынын мәлімдеді. Бұрынғы экономика министрі, жемқорлықпен сотталған Қуандық Бишімбаев өзінің әйелін ұрып өлтірді деген күдікпен ұсталды. Бұл жағдай қоғамда үлкен резонанс тудырып, зорлық-зомбылыққа қарсы петицияға қол қоюшылардың да саны артты. Әлеуметтік желі қолданушылары белсенділік танытып, қылмыскерді қатаң жазаға тартуды талап етіп жатыр. Оқиға Елордадағы Бау мейрамханасының маңында болған. Алдын ала болжам бойынша ол әйелі салтанатты соққыға жығып, дене жарақатынан жедел жәрдем келгенге дейін қайтыс болған. Белгілі болғандай, полиция ұстамас бұрын Бишімбаев өзіне пышақ саламы деп қорқытқан. Қазіргі уақытта қылмысты іске байланысты тергеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Бұл іс бойынша 3 тергеушінің ауысқаны белгілі болды. Сондай-ақ күдіктіні 4 адвокат қорғайтынды айтылуда. Бишімбаев өз күнәсін мойындамаған. Астана қаласының полиция департаменті мейрамханада әйелді өлтіру дерегі бойынша Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 99 бабы 1 бөлігі бойынша тергеу амалдары жүріп жатқанын хабарлады. Одан кейін күдіктіні уақытша ұстау изоляторына қамауға алынғаны белгілі болды. Сондай-ақ қылмысқа қатысы бар деген күдікпен гастроорталық директор ұсталды. Оған қылмысты жасырды деген айып тағылған. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев ішкі істер министрі Ержан Сайденовпен, бас прокурор Берік Асыловпен, жоғарғы сот төрағасы Асланбек Мерғалиевпен кездесулер өткізді. Қасым-Жомарт Тоқаев ішкі істер министрлігіне Елорда мейрамханаларының бірінде болған кісі өліміне қатысты резонанс тудырған оқиғаны ерекше бақылауға алуды тапсырды. Заң бәріне бірдей. Азаматтарымыз заңдылықты нығайту жолында жұдырықтай жұмылса ғана қоғамда әділдік орнайды. Әділетті Қазақстан заң мен тәртіп үстемдік құратын ел, деді президент. Мемлекет басшысы заңның сақталуына, азаматтардың құқықтық санасы мен құқықтық мәдениетінің деңгейін арттыруға қатысты мәселелерге ерекше назар аударды. Спорт жаңалықтары. Қазақстан құрамасы 2024 жылғы Европа чемпионатына іріктеу кезеңі аясында соңғы 2 матчын өткізеді. 17 қарашада Магомед Адиевтің шәкірттері Астана-Арена стадионында Сан-Мариноны қабылдайды. 3 күннен кейін 21 қараша күні сырт алаңда Словениямен қарсы ойын өткізеді. Қазақстан құрамасы H тобында 8 ойыннан кейін 15 ұпаймен 3-ші орында келеді. Көш басында 19 ұпай жинаған Словения мен Дания құрамасы бар. Еліміздегі және әлемдегі соңғы жаңалықтарды бақ.кз сайтынан оқи аласыздар.